Тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінің өз олимпиадасы ұйымдастырылады. ТМД елдері үкімет басшыларының кеңесінде қол қойылған құжаттардың бірі осы. Алғашқы сайыс келер жылы Ресейде өтеді деп жоспарланып отыр. Жалпы дода 2 жылда 1 рет ұйымдастырылады. Ойынды өткізетін ел орыс тіліндегі әліпби тәртіпмен анықталады. Премьер-министр Асқар Мамин Мәскеуге сапар аясында Еуразиялық үкіметаралық кеңестің отырысына да қатысты. Төртінші кездесуде түйткілді мәселелер қаралды. Интеграциялық іс-қимылды жетілдіру жайы сөз болды. Тымындағы мүше елдердің арасында мобильді операторлардың роумингін алып тастау ұсынылды. Еуропалық одақ осы мәселені шешуге 10 жыл бойы тырысып, нәтижесінде тек 2017 жылы құжат қабылдау бойынша ұсыныс айтты. Сондай-ақ дәріге қолжетімділік мәселесі де қаралды. Сұранысқа ие танымал дәрілердің құрамын қосымша тексерудің мәні жоқ. Ол мүше елдердің бірінде тексерістен өтсе болды емес пе? Комиссияға бәсекелестік орта қалыптастыру үшін ұсыныстарды әзірлеуді сұраймыз. Цифрлық сауданы дамыту үшін жағдайлар жасау бойынша әзірленіп жатқан жол картасы аясында үшінші елдерге тауарлар мен қызметтер экспортын ынталандыруға және цифрлық сауда арналарын дамытуға ерекше көңіл бөлуге шақырамын. Қазақстан ауыл шаруашылығы өнімдерін сыртқа шығаруға мүдделі. Өнім бар, ынта бар, тек тиісті тетік жоқ. Өнімдеріміздің қайсы шетелде сұранысқа ие? Экономикалық одақ осыған жуық арада талдау жүргізіп, тауарлар тізбесін жасауы тиіс. Біз одаққа мүше елдерге қолайлы жағдай жасау үшін жаңа ережелер қабылдап жатырмыз. Олар ашық әрі түсінікті болуы тиіс. Ал бар кедергілерге келер болсақ, бұл өте маңызды тақырып. Бұл кедергілер жүзеге асырылып жатқан жол картасы аясында жойылады. Естеріңізге сала кетейін, алғашында 56 кедергі анықталған. Оларды біртіндеп жойып жатырмыз. Үкімет аралық кеңес отырысының қорытындысы бойынша Сербия Республикасы мен еркін сауда аймағы туралы келісімге, ауыл шаруашылығында малға селекциялық асыл тұқымдандыру жұмыстарын жүргізуді бірегейлендіруге бағытталған шаралар туралы келісімге қол қойылды. Индира Бегайдар, Александр Белов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеу.